Тұмауға қарсы екпе қазанның бірінен емес, бүгін басталады. Алғашқылардың бірі болып, вакцинаны денсаулық сақтау министрінің орынбасары Алексей Цой мен еліміздің бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин алады. Осылайша олар тұмауға қарсы екпе басталғанын жариялайды. Іс-шара бүгін сағат 10-да басталады. Тегін вакцина алатындардың санаты жасақталған. Олардың сапында балалар мен жүкті әйелдер бар. Тұмауға қарсы екпе қажетті көлемде сатып алынған.